Ассаламу алейкум. Кәсіпқой бокста әлі жеңіліс көрмеген Мейірім Нұрсұлтановтың рингке оралуы кейінге шегерілетін секілді. Ол жоспар бойынша 11 қыркүйек күні Ресейде өтетін бокс кешінде жұдырықтасуы керек еді. Ертеректе Boxrec.com сайтында осындай ақпарат болған еді, бірақ қарсыласы белгісіз болатын. Енді сайттан бұл ақпараттың тіптен алып тастапты. Соңғы кездері Мейірім ақшының Лос-Анджелес қаласында атақты Джейми Бадди Магеттің қоласында жаттығу жұмыстарын жүргізеді. Естеріңізге салайық, бұл маман Жәнібек Әлімханұлымен де жұмыс жасайды. Соңғы рет Нұрсұлтанов 5 желтоқсан күні Ресейдің Екатеринбург қаласында жергілікті былғары қолғап шебері Илья Баландинмен жұдырықтасып, төрешілер шешімімен жеңіске жетті. Содан бері рингке орала алмай жүр. Мейірім қазақ профилер арасындағы ең тыныштарының бірі десе де болады. Бірақ бұған қарамастан перспективасы өте орасан. Көбіне біз басқа боксшыларды жиі айтып, Нұрсұлтановты назардан тыс қалдырып тұрамыз. Десе де орта салмақта өнер көрсететін шеберлеріміздің арасында ол ешқайсынан кем емес. Оның тағы бір басымдығы өте салқын қандылығы. Рингте өнер көрсеткенде жинақы, сырт факторларға еш алаңдамайды. Кейбір қиын жағдайларда басын жоғалтпайды. Бір сөзбен өте ақылды боксшы. Оның соңғысынан бері келесі кездесуін тыпырши күтіп жүргендер өте көп. Сондықтан бұл бауырымыздан алдағы уақытта жақсы жаңалықтар күтетін боламыз. Аса ауыр салмақтағы жеңілмеген боксшы Иван Дычко мексикалық чемпион Сауль Канело Альварестің жаттығу лагеріне келіп қосылды. Бұл туралы боксшы Инстаграмда өз жариялады. Әзірге ол Фрэнк Санческе спарринг қарсылас ретінде шақыртылып отыр. Алайда боксшының менеджері Зия Алиевтің сөзінше Канелоны жаттықтыратын Эдди Рейноса қазақ алдымен жұмыс жасауды армандайды екен. Ол жерде қызықты жағдай орын алуда. Рейноса оны қатты қалап жүр. Сол жақта болғанымда ол маған, мен Иванды жаттықтырғым келеді, өте қатты жаттықтырғым келеді деп айтты дейді Зия. Ол 2010 жылы көргенде қалаған, енді міне қайтадан көргенде тіптен талпынысын арттырып отыр. Мен оны чемпион етіп шығарамын дейді. Иванның өзіне де қоласында жаттығуға ұсыныс жасады дегенді тағы да қосып айтты. Десе де менеджер мен боксшы бірден жауап беруге асықпауда, әліптің артын баққысы келеді. Әзірге ол мұнда спарринг қарсылас ретінде келді. Мүмкін ары қарай да осы салда қала беретін шығар. Жалпы Иванның потенциалына әлем чемпионы Тайсон Фьюри де бағасын берген болатын. Дычко осыдан біраз уақыт бұрын Британияда осы боксшымен де спаррингтік жұмыстар жүргізген еді. Әзірге біз Иванның болашағына аса қатты көңіл бөлуге асық емеспіз, өйткені ол енді ғана кәсіпқойдың әліппесін оға бастады. Чемпиондық сындарға дейін әлі алыс. Оған жету жолында біршама сындардан абыройлы шығуы керек. Ал UFC-дегі қазақ Дамир Исмагулов промоушнның жаңадан шығарылған рейтингімен келіспейді. Ол жақта 4 жеңіске жетсе де, UFC оны жаңа рейтингте үздік 15-тің қатарына қоспай отыр. Осыған шамданған Дамир, олар мені тағы да байқамауда, бірақ бұл уақыт еншісіндегі сұрақ қана. Олар мені үздіктер қатарына қоспай тұра алмайды. Жақында әлі есіктерін теуіп кіретін боламыз деп жазды Дамир өзінің әлеуметтік желідегі парақшасында. Естеріңізге салайық, Дамир кеше ғана келесі кездесудегі өзінің қарсыласын білді. Ол 30 қазан күні Абу-Дабиде ресейлік Магомед Мустафаевпен октагонға шығады. Бейне материал ұнады ма, онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісті жорықтары молынан болсын.